Жақсы, онда мерзіміңнен бұрын бостандыққа шығудың орнына тағы 2 жыл тұтқын боласың. Басқа амалым жоқ. Менің жазығым жоқ. Бәріне ер жүрек Геркулес кінәлі. Геркулес! Атын бір жерден естіген сияқтымын, иә? Ей, білмеймін. Мүмкін оған қарызымыз бар шығар. Оның аты кім дедің? Айтшы. Геркулес. Ауылдың қарапайым жігіт екені көрініп тұр. Оны енді бірден байқадым. Тұра тұршы. Әлгі бөпенің аты Геркулес емес пе еді? Біз оны масқарарам! Қашайық! Оның көзін құртқандарың қайда? Шаруасы бітті дедіңдер. Сонда мені алдап соқтыңдар ма? Мүмкін ол басқа Геркулес шығар. Иә, Геркулес деген кең тараған есім ғой. Есіңде ме, ана жылдары елдің бәрі ұлдарына Ясон, ал қыздарына Бритни деген ат қойып еді ғой. Бар әлемді бағындырам деп жүрмін. Ал бар жоспарымды тас-талқан ету мүмкін бір оңбаған. Ал шаң басып, сайрандап жүр екен ғой. Тоқтаңыз, тоқтаңыз, тоқтаңыз. Біз оған қаралы марш ойнап берейік. Сөйтейік, оны қарапайым пендеге айналдырдық қой, о жағын қатырдық. Солай ғой. Бақтарыңа қарай, осы жолы бұл олқылықтың орнын толтыруға мүмкіндік берем. Келесі жолы оңбайсыңдар. Мынау бүтін бір қала ма? Бір қала, бірақ соры беселі. Менің сәулетті шаһарым, еңселі Фивам. Сынаққа төтеп берсең, бағың жанды дей бер. Қасымнан бір елі қалма. Шаһар деген қауіпті жер. Ой, не болды? Өзіңе қарасай. Ей, бұл жүргіншілер жолы! Көрдің бе? Айттым ғой. Жарым естер жетеді. Ыстық тоқаш! Ыстық тоқаш алыңдар! Тоқашың суып қалыпты ғой. Жігітім! Вау, вау, вау! Күн сағаты керек пе? Бізге ештеңе керек емес. Жүр. Ақыр заман кеп қалды, құритын болды. Иә, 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 ескерткеніңе рахмет. Иә. Болары болар енді. Ең басты сақ бол. Елдің айтқанын тыңдама. Мұндай азан қазан шаһарда дені дұрыс адам тұрмайды. Есіңде болсын. Оларға сенің көмегің ғана керек болады. Сұмдық-ай, бәрі өртеніп кетті. Әйтеуір, Ақырбекті аман алып қалдық. Өрт жер сілкінгенге дейін шықты ма, әлде одан кейін бірақ басталды ма? Жаңылмасам, бірінші жер сілкінді, сосын өрт шықты. Я, бірақ топан судан бұрын. Елең алған қылмыс туралы айтпай-ақ қойғаным жөн. Фива құрдымға кетіп барады, ол айдан анық. Айтпа деймін. Көзіңді ашып жұмғанша бір құбыжық шыға келеді де. Енді жетпегені шегірткелердің шеруі еді. Балта, ертең Спартаға көшемін. Кешіріңіздер. Меніңше сіздерді құтқаратын батыр керек. Иә, ал сен кімсің? Мен Геркулеспін. Негізі батыр десеңіздер әбден болады. Қойшы. Батырсымақ. Қай қалаларды қорғадың? Әзірше ешқайсысын, бірақ мен табиғат апаттарына қарсы тұрып па едің? Енді жоқ. Әне, көрдіңдер ме? Тағы бір алаяқ келді. Бұдан не пайда? Жетпегені осы еді. Естерің дұрыс па? Қарасаңдаршы. Бұл жай жүрген біреу емес. Әй, мынау Ахиллесті баптаған қортық емес пе? Байқап сөйле. Иә, сен дұрыс айтасың. Әй, оның өкшесінің қандай екенін көрдік қой. Жарайсың. Сасайыңды тартасың қазір. Мына қортық. Жұлып ала жаздады ау.